Бүгін бізде 10-шы дәріс жылу желілерінің конструктивтік элементтері. Сіздерге оқитын энергетикалық желілер кафедрасының аға оқытушысы Әгелбаева Мереке Жанатова. Жылу жүйесінің құбырлар диаметрімен және онда қолданылып жұтқан қайтымды жүйе негізінде гидравликалық жүйеде барлық абонементтік жылыту жүйелерінің шығындарын қалыптастырады. Құбырлардың гидравликалық тәртіптерін қамтамасыз ету үшін жылу жүйелерін автоматтандырылған тәртіп жүзеге асырылады. Егер жылу жүйелері автоматтандырылған болса, гидравликалық тәртіптерінде тұтынушы талабына сәйкес қысым, соған түскен шығын автоматикалық тәртібі тағайындалады. Гидравликалық тәртіпті қалыптастыру негізінде орналастыратын шығын абоненттік нормаға негізделіп, қондыру кезінде тұтынушы талаптарына қанағаттандырылады. Егер керек деңгейдегі су сапасының тұрақтылығы артық арынға алып келсе, ал тұтынушының орналасатын клапандағы реттегіштер дроссельдерін пайдалануын қанағаттандырады. Жіберілген арын түзету қалыптарында толық гидравликалық тәртіптерде тәртіпте кедергілер негізімен қалыптастырады. Келіп түсу түзеткіштерін түзету клапандарына гидравликалық тәртіпте кедергілерге тәуелді болады. Егер жылумен қамту жүйесі автоматтандырылмаған болса, онда жүйедегі тарату ағыны оның конфигурациясына элементтерінің гидравликалық кедергісімен қамту жағдайына байланысты келеді. Тұйық жылу жүйесі дегеніміз айнымалы тұйық жүйе, су шығыны қарапайым сақиналық жүйеге ұқсас етіп есептеледі. Жүйеге жеке тұтынушыларды қосқанда немесе өшіргенде және тұтынушылардың гидравликалық кедергілері өзгергенде жүйеде барлық тұтынушылар үшін қайта реттелу пайда болады. Бұл сақина жүйе қасиетінің негізгі бір ісі. Жүйедегі бір элементтің гидравликалық кедергісінің өзгерісі барлық бағытты қайта таратуға әкеледі. Жылумен қамту жүйесінде гидравликалық тәртібін меңгергенде оны екі бөлікке бөлуге болады. Жылу желілері жылу тасымалдағыш тарататын және тұтынушылар. Бұл бөліктердің әрбіреуі автоматтандырған болса, онда жылу жүйесі дегеніміз айнымалы тоқ жүйе, су шығыны қарапайым сақиналық жүйеге ұқсас етіп есептеледі. Жүйеге жеке тұтынушыларды қосқанда немесе өшіргенде және тұтынушылардың гидравликалық кедергілері өзгергенде жүйеде барлық тұтынушылар үшін қайта реттелу пайда болады. Бұл сақина жүйе қасиетінің негізгі бір ісі. Жүйедегі бір элементтің гидравликалық кедергісінің өзгерісі барлық бағытты қайта таратуға келеді. Жылумен қамту жүйесінде гидравликалық тәртібін меңгергенде оны екі бөлікке бөлуге болады. Жылу желілері жылу тасымалдағыш тарататын және тұтынушылар. Бұл бөліктердің әрбіреуі өзіндік гидравликалық кедергілерімен сипатталады. Желілік сорғышпен пайда болатын арын гидравликалық кедергілері өтуіне кетеді. Жүйеге қосылған тұтынушылар санына байланысты су шығыны максималдан минималдыға дейін өзгеруі мүмкін. Нақты жағдайда барлық тұтынушылар біреуінен басқасы жүйеден өшірілген болса, жүйедегі су шығыны нөлге тең болады. Мұндай жағдайда желілік сорғыш тұрақты арын өндірсе, желілік сорғыштың жылу константа болады, онда тұтынушыларға дейін арын жылу желілерінен және тұтынушылардың қосындысына тең болады. Ал екінші жылу арынымен жаңағы дельта қайтатын жылуға дейін өзгереді және де
жылу желілерінің жылуы жаңа тұтынушылардың жылуына қарағанда кіші болған сайын жүйеде қайта реттеу азырақ болады, сонда гидравликалық тұрақтылық пайда болады. Егер жүйедегі арын жоғалуы аз болса, ол диаметрлер үлкен жылу құбырларында болуы мүмкін. Онда жүйе өте жоғары гидравликалық тұрақтылықта болады, бірақ мұндай жүйе үлкен капиталдық салымды қажет етеді, себебі жүйенің ең қымбат бөлігі үлкен диаметр мен жылу жүйелері. Жүйелердің гидравликалық тұрақтылығын жоғарылату үшін жүйедегі диаметрді өзгертпей, жүйелік сорғыштық арын жоғарылату арқылы мақсатқа жетуге болады. Бірақ бұл жағдайда жылу тасымалдағышты айдау үшін энергия шығыны өседі. Жылумен қамту жүйелерінің гидравликалық тұрақтылығын өсіру үшін қосымша шығындарды қажет етеді. Жүйенің тұрақтылығы гидравликалық тұрақтылық коэффициентімен бағаланады. Бұл жерде мына өрнекпен өрнектеледі, және де осы коэффициентпен бағалап есептеп шығарамыз. Жүйені максималды реттеу тұтынушыларды максималды судың шығуын өзгерімен сипатталады. Яғни жүйенің реттелу кезіндегі тұтынушылардың дағы судың шығыны және тұтынушылардың есепті су шығынының айырмасына тең болады екен. Максималды бумен берумен реттелу тәртіпке сәйкес болады. Ол уақытқа жүйеде бір тұтынушы қосып тұрады. Осы жағдайда мөлшер және тұтынушыдағы жайғасқан арын желілік сорғыштың арынына тең болады. Тұтынушының шығыны жайғасқан арынның квадратынан түбіріне пропорционал. Егер кез келген тәртіпте гидравликалық реттеу жоқ болса, онда барлық тәртіптерде x1-ге тең, ал ол тек x1-ге тең болған кезде ғана болады. Жүйенің идеалды гидравликалық тәртібінде жылу желісінің шығыны жаңағы 0-ге тең болғанда гидравликалық тұрақтылық тәртібінде коэффициенті максималды мәні 1-ге тең болады. Жылу желілері мен жергілікті желілердің сенімділік жұмыс атқару үшін жылу желілерін пайдалану кезінде қысым өзгерістері шектелген көрсеткіштерден артық болмауы қажет. Бұл жағдайларда судың шығынына байланысты жылу желілерінің бір нүктесінде, ал жер бедерінің күрделі жағдайында бірнеше нүктеде қысымды жасанды өзгертеді. Бұл нүктелер қысымды реттегіш нүкте деп аталады. Жылу желілер жұмыс атқаруында және статикалық тәртіпте бұл нүктелерде қысым тұрақты болған жағдайда нүктелер нейтралды деп аталады. Нейтралды нүкте желілік сорғыштың кіретін және шығатын коллекторларын қосатын аралық құбырда орналастырылады. Жылумен қамту жүйесінің немесе құрылғы жұмысының бағасын екі негізгі сенімділік түсінігі бейнелейді. Біріншісі, бұл жүйенің жұмыс бағасының мүмкіншілігі, баға мүмкіншілігі жүйе элементтеріне жұмысының ұзақтылығына пайда болатын факторлармен негізделеді. Сондықтан элемент жұмыс уақытының бағасын мүмкіндік бағаға, яғни жұмыс уақытын бөлу заңымен айырбастайды. Жұмыс уақытының есебі бұл жүйенің жұмыс жасау мүмкіндігінің бағасына апаратын негізгі жол. Сенімділік уақыт аралығында және жүйе немесе элемент сапасын сақтау сенімділік түсінігінің негізгі қасиеті. Уақыт аралығында элемент жұмысының қайтымсыздық мүмкіндігі сенімділік мемлекеттік стандарт бойынша қабылданған пайдалану уақытында берілген көрсеткіштерінің функцияларын сақтау мен орындау арқылы анықталады. Жылумен қамту жүйесіне берілген функциялар тұтынушыларға желілік су көлемін анықталған температура мен қысым және таза дәрежемен жеткізу. Сенімді жүйені құрудың екі жолы бар. Бірінші жолы бұл жүйенің құралған
элементтердің сапасын жоғарылату, екіншісі элементтердің резервілінетін сақтау, жылу мен қамту жүйелерінде дублирование қолданса, онда жылу жүйелеріне сақиналау мен секцияландыру жатады. Сенімділік ұзақтықпен жіберілетін үзілістермен жұмыс жасауды шектелу қасиеттерімен сақтау немесе оларсыз техникалық қызмет көрсетумен және жөндеумен сипатталады. Жылумен қамту жүйелері ұзақ уақытта қызмет көрсететін жөнделетін жүйелер, сондықтан олар жөнделу қасиеттерімен жөндеу мен жөнделмейтін жолмен жүргізілетін техникалық қызмет көрсетумен жасамауды табудан сондай-ақ жоюмен сипатталады. Жөндеуге жарамдылықтың негізгі көрсеткіші қызмет көрсетуден бас тартқан элементтің уақытты жаңарту жүктелген жүйені қажеттілеу қажеттілеу жүйесімен байланысты болады. Мұндай жағдайда жүктеудің қажеті жоқ. Жүйенің сенімділік мүмкіндік бағасын білу үшін жүйе мен элементтің жұмыс жасау мерзімін нақты біліп алу керек. Элементтің жұмысын шығып қалуы жүйе тұтынушыларының үзіліс ұзақтылығынан және кенеттен болады. Элементтің жұмыстан шығып қалуы жүйеге тұтынушылардың үзіліс ұзақтылығынан және кенеттен болады. Кенеттен элементтің жұмыстан шығуы бұл жұмыс көрсетуден бас тартқан элементке ең бірінші алдын ала еш бұзушылықсыз жөндеуді өткізу немесе жылумен қамтуға қажетті бұзушылық пен жүктеменің дәрежесін анықтау мен жүйе сенімділігін есептеуді тек қана кенеттен қызмет көрсетуден бас тарту. Элементтің жұмыстан бас тартуы бұл температура жөндеумен жаңағы шектеу температурасы одан кіші болса, жүктелмеген жүйелерде бұндай бас тартулар жүйенің жұмыс жасамауы, ал жүктемелерде жұмыс гидравликаның тәртібіндегі өзгерістер жұмыс жасамаудың тағы бір себебі. Әлсіз элементтер орындағы жүктемелердің сәйкес келіп қалуы. Құбырлардың коррозиясымен байланысып келген бас тартуларын жұмыс жасау мүмкіндігінің бұзылуындағы табиғи кездейсоқты. Жұмыстан шығып қалудың негізгі қасиеті олардың кездейсоқтығы мен сирек жағдайлары. Егер элементтің жұмыс жасауының бұзылу кездейсоқ жағдаймен болмаса, онда оны алдын ала көруге және есептерде ескеруге болады. Жылумен қамту жүйелерінің мақсаты тұтынушыларды қажетті дәрежелері параметрлермен, яғни комфорттық жағдаймен қамтамасыз ету. Апаттық бас тартулар қоғамдық және тұрғын ғимараттардың жылумен қамтуын бұзады. Бұдан тұрғындардың демалуы мен еңбек шарттары бұзылады. Осы бұзушылықтарға ең алдымен адамдардың өмірі мен жұмыс жасау шарттарының нормалары жатады. Осының әсерінен адамның жұмыс істеуі мен олардың түрлі ауруларға шалдығуы болады. Әлеуметтік әрекеттері экономикалық бағамен есептелінбейді. Осымен бірге олардың мәні әлде қайда үлкейеді. Сондықтан жылумен қамту жүйесінің сенімділік бағасының әдістемесінде жылуды беру үзілістерін әлеуметтік кемшіліктері деп қарастыру қажет. Айтылғандарды ескерсек, жылумен қамтудың баға сенімділігіне жіберілмейтін бас тартулар болмау керек. Себебі олар жүйенің дұрыс емес жұмыс жасауына келеді. Жылу желілері учаскелерінің немесе жүйе құрылғыларының бұзылуында оларды жұмыс күйінен өшіріп тастау керек. Жылу жүйелерінің элементтерінің бұзылуына келесідей бас тартулар құбырларды біртұтас коррозиядан бұзылған құбырлар, дәнекерленген тігістердің жыртылуы, сырмаларды сырманың
байпасымен корпусының коррозиясы, дискілердің құлап түсуі немесе майысуы, планецті байланыстардың тығысыздығы, учаскелердің герметикалық емес қалыпқа алып келетін қоқыстар, сальниктік компрессорларды, стаканның коррозиясы, бұрын буксасының жұмыстан шығып шығу алып келеді. Бұзылулар пайдалану процестерінде пайда болатын жағымсыз факторларға байланысты. Кейбір бұзылулар құрылыс дефектісімен орын алады. Жылу желілерінің бұзылуы көбінесе сыртқы коррозиядан болады. Құбырдың тігістерінің көлденең және тік коррозиядан болады. Құбырдың тігістерінің көлденең және тік дәнекерлеріне байланысты бұзылу коррозиядан бұзылуына қарағанда әлдеқайда аз. Дәнекерленген тігістердің бұзылуының негізгі себептеріне құбырларды зауытта дайындауда кемістіктері немесе құрылыс кезінде құбырларды дәнекерлеуге пайда болған дефектілер кіреді. Сырмалардың бұзылу себебі әртүрлі. Бұл сыртқы коррозияда және әртүрлі олқылықтар олар пайдалану процестерінде пайда болады. Қоқыстар дискілердің құлап түсуі мен сыналуы, фланцті байланыстардың бұзылуы, жүйе элементтерінің бұзылу себептері әртүрлі абайсыздан пайда болған факторлардан болады. Құбыр учаскесінде бұзылу пайда болған жағдайда оны өшіреді, жөндейді және жұмысқа қайтадан қосады. Уақыт өтуімен онда жаңадан бұзылулар пайда болуы мүмкін. Ол да әрине жөндеуден өтеді. Пайда болатын бұзылулардың әсері жылу желілерінің әртүрлі ағынды әрекеттерінен бас тарту ағынынан тұрады. Бас тарту ағынының параметрін сипаттайды. Бұзылулар арасындағы элементтің орташа жұмыс уақыты бас тарту параметрінің кері саны, яғни температура бірден температура тең бірден өлшемі жылмен қабылданады. Жылу құбырларының ағынды бас тарту параметрі 1 км ұзындыққа жатқызады. Мұнда 1 км жылу желісінің бас тарту ағынының параметрі жылу желісінің ұзындығы. Жылумен қамту жүйесі элементтерінің бас тарту ағыны бір тұтастық пульсон процесін құрайды. Бұл процесс стационарлықпен сипатталады. Осы жағдай жылумен қамту жүйелері үшін де орындалады. Стационарлық бұл кездейсоқ жағдайлардың ағынды қасиеттері ол оның жылжу тәуелділігінен тұрмайтын немесе уақыт өсімен басқа көлем. Бір керкілікпен аз уақыт аралығында бірнеше бас тартуларды немесе екі бас тарту пайда бола алмайтын жүйелер сипатталады. Жылумен қамту жүйелері бір керкілік қасиеттерге ие. Қарапайым ағымдағы шараларда бас тарту пульсон заңымен анықталады.